Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын цифрландыру сектордың барлық қатысушыларына қызметін ашықтығын қамтамасыз етуге бағытталған. Сондай-ақ бұл көрсетілген қызметтердің сапасын арттыруға және сол арқылы азаматтардың секторға деген сенімін ұлғайтуға үшін қажет. Ол үшін біріншіден тұрғын үйлерді приборландыру шараларын жүргізу қажет. Жалпы бұл есептеу ақылы приборлардың толық масштабта орнату. Жергілікті атқарушы органдардың деректі бойынша елімізде көп пәтерлі тұрғын үйлерді приборландыру деңгейі 45%-ді құрайды. 50 мыңға жуық үйге жалпы үйлік есептеу приборлары орнатылды. Қосымша 62 мың прибор қажет. Қазіргі күні талдау көрсеткенде жалпы үйлік жылу есептеу приборларының орнату кезеңде төлем 36%-ға дейін немесе көлемі 60 шаршы метр екі бөлмелі пәтердің жылу үшін орташа есеппен 2720 теңгеге төмендейді. Бүкіл ел бойынша бұл үнемдеу жылына 32,5 миллиард теңгені немесе 5 жылда 162 миллиард теңгеге жету мүмкін. Ақтөбе қаласындағы 29,8 шаршы метр пәтерге жалпы үйлік жылуды есептеу приборымен автоматты жылу пункті орнатқаннан кейінгі үнемі мысал ретінде айтуға болады. Слайдта көрсетілген түбір текте көрініп тұрғандай 2017 жылдың қазан айында жылыту құны 3547 теңгені құрады. Жылуды есептеу приборымен автоматты жылу пунктіне орнатылған кейін 2018 жылдың қазан айында жылыту құны 462 теңгені құрады. Яғни үнем 3881 теңге, ол 86% құрады. Жалпы үйлік жылуды есептеу приборлары мен автоматты жылу пункттерін толық масштабта енгізу үшін екінші деңгейдегі банктердің инвестицияларды мен қаражатты тарту бойынша құжаттар дайындалып жатырмыз. Бүгінгі күні біз пилоттық режимде еш шаңырақ деп аталатын тұрғын үй қоры мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының бірыңғай ақпараттық жүйесін құрдық. Жүйе тұрғындардың онлайн режимде үйді басқару ісінде қатысуларына мүмкіндік береді. Оның ашықтығын қаражатты мониторингілеу және басқарушы компаниялардың шоттарында мақсатты пайдалануды қамтамасыз етеді. Тұрғындар есеп айырысу көрсеткіштерімен мақұлдаған тарифтердің негізінде есептеуді дұрыстылығын тексере алады. Пилоттық жобаны іске асыру аясында 2018 жылдың соңында еш шаңыраққа 190 көп пәтерлі тұрғын үй қосу көзделіп отыр. Қазіргі уақытта 1405 көп пәтерлі тұрғын үй техникалық паспорттар мен 380-62 есептеу приборларын енгізу жүйесіне қосылған. Жыл соңына дейін көп пәтерлі тұрғын үйлерге шамамен 2000-нан астам техникалық паспорты және 4000-нан астам есептеу приборларын қосуды жоспарлап отырмыз. 2022 жылы 100% қосылады деп күтілуде. Еш шаңырақты өнеркәсіптік пайдалануға енгізу мақсатында заңнамаға өзгертулер енгізу қажет. Қазіргі уақытта тұрғын үй қатынастары туралы заң жобасында өзгертулер енгізу парламенттің қарауында жатыр. Үшінші компания жаңа технологияларды енгізу. Бүгінгі таңда Қазақстан аумағында пилоттық жобалар іске асыру үшін Астана, Алматы, Атырау және Тараз қалаларында учаскелер анықталды. 30 қарашада Мерус неміс компаниясы Астана қаласында Астана теплотранзит акционерлік қоғамының бірге ұзындығы 24 километр болатын болат құбырына тоттануға қарсы технологияларды қолдану апробация жобасын бастады. Сондай-ақ Алматы қаласында Митсуи жапондық компаниясы тоттануға қарсы технологиясын қолданудың пилоттық жобасын іске асыру мүмкіндігі пысықталуда. Жүргізілген санақтардың нәтижелері бойынша технологияны жаппай енгізу және Қазақстан аумағында осы жабдықтарды өндіретін зауыт салу жөнінде шешім қабылданатын болады. Тоттануға қарсы жаңа
технологияны қолдау арқылы 100 километр желіні жаңғартуға жұмсалатын қаржыны 16 миллиард теңгеден 2-4 миллиард теңгеге дейін азайтуға болады деп мамандар айтып отыр. Және жылу желілерін пайдалану мерзімі 30 жылға дейін ұзарады. Жоғары айталған ұсыныстарды іске асыратын болсақ, алдын ала бағалау бойынша тиімділігі 2-4 триллион теңгеден 3-9 триллион теңгеге дейін жетеді. Ол жалпы 5 жылдың ішінде үй коммуналдық шаруашылық толығымен цифрландырылса және жаңа технологиялар толығымен қолданатын болса. Мемлекет бюджетке түсетін жүктеме 6-7 есе төмендейді. Желілерді шығындары 9%-ға дейін төмендеу есебінен жылына 52,7 миллиард теңге үнемделеді деп жоспарланып отыр. Жалпы жоғарыда көрсетілген ұсыныстарды іске асыруға мыналар қажет. 2019 жылы көп пәтерлі тұрғын үйлердің және өзге де объектілерге толық түгендеу жұмыстары жүргізу қажет. Барлық табиғи монополия субъектілерін тұрғын үй қоры мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының бірыңғай ақпараттық жүйесін қосуға қамтамасыз ету, энергосервистік келісімшарттарға енгізу, қаржыландыру мен приборландырудың енгізудің жаңа механизмдерін әзірлеу және есептеу приборлары бойынша бірыңғай техникалық талаптарды әзірлеу. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық цифрландыру саласында жүргізілетін жұмыстар секторының барлық қатысушылары үшін бизнес процестерін ашықтығын арттыруға және коммуналдық қызметтер мен пәтер иелері кооперативтері үшін шоттар ұсыну кезінде ашықтықты қамтамасыз ету, салаға инвестиция тарту мүмкіндік береді деп есептейміз. Құрметті Бақытжан Әбдірұлы, енді құрылыс саласының цифрландыру мәселесіне көшуге рұқсат етіңіз. Мемлекет басшысының тапсырмасы аясында құрылыс саласының сапасын бақылауды күшейту жүргізілуде. Қазіргі кезде құжаттарды қағаз нұсқадан электронды нұсқаға ауыстыру іске асырылып жатыр. Бұл құрылыстағы бизнес процестерінің ашықтығын қамтамасыз етеді. Осы проблеманы шешу үшін министрлік бірыңғай цифрлық портал құрды. Оның ақпаратын жүйесі пилоттық режимде Астана қаласындағы объектілерінде сынақтан өтуде. Мысалы, Астана қаласындағы номер 68-ші орта мектеп қайта құру, Астана қаласындағы Есіл өзенінің арнасының қайта құру, Астана қаласында орналасқан иттер мен мысықтарға арналған көшектік. Құрылыс процесі негізгі қатысушылар мердігер ұйым, техникалық қағадалау, авторлық қағадалау болып табылады. Олар электронды сандық қолтаңбаның көмегімен осы порталға рұқсат алады және өзінің құзыреті аясында қызметті іске асырады. Сондай-ақ артықшылықтардың бірі барлық мүдделі мемлекеттік органдардың жүйесіне қосылу мүмкіндігі. Портал құрылысының барлық кезеңдерінің котлованнан құрылысының аяқталуына дейін қамтиды. Жасырым жұмыстар тек қана актілермен аяқталмай, сонымен бірге фото және бейне түрінде сақталатын болады. Портал ішкі бақылау журналының көмегінен отандық өндіріс материалдарының қолдануын қадалауға мүмкіндік береді. Бұдан бөлек құрылыс нысанының видео трансляция арқылы бақылауға болады. Сондай-ақ бұл жүйе мемлекеттік басшының тапсырмасына сәйкес нысанды пайдалануға бергенде дейінгі құрылыстың барлық кезеңдеріне сапаны бақылауды қамтамасыз етеді. Әрбір қатысушының сапа туралы қорытындығы орындалған жұмыстардың сәйкестігі туралы электронды форматта тиісті декларацияға қол қою мүмкіндік болады. Одан кейін тапсырыс беруші оны саны пайдалануға қабылдау актісіне қол қояды және тіркеу үшін мемлекеттік корпорацияға жолдайды. Осылайша бірыңғай цифрлық порталды енгізу құрылыстың сапасы мен және процестерін айқындылығын арттырады. Нысан пайдалануға берілгенден кейін құрылыс кезеңде қолданатын фото және видео тіркеу жабдықтары жалпы қалалық бейне бақылау жүйесіне қосылады. Пилоттық жоба аясында ақпараттық жүйені жетілдіру жүргізілуде. Барлық тиісті рәсімдер жүргізілетін кейін 2019 жылы осы порталды өнеркәсіп пайдалануға жіберу жоспарлап отырмыз.